kimena baba kimi kimena bebe kimi kamana bebe kima tamana bet kimana bet to my feet to my famana fet fuck to my feet in a samana set set back to my follow me kamana clap clap to my clamana chamana clap let's go man I see when I'm a tamana clap blue bana blabana my famana bet back to my famana and famana falling fuck to my feet in a famana calling Deja, I wanna bet Папа, мама, болашақ келіндеріңізбен таныстырсам ба деймін, әрине сіздердің рұқсаттарыңызбен. Келін? А ол неге кірмейтін шақырсаш? Әй, келін! Олай шақырынға келмейді, мама, оны былай шақыру керек. Құрметті менің отбасым, хит-әндердің орындаушысы, DJ Айжан! Отбасы қолдарын көрінбейді! Сіздермен бірге DJ Айжана және MC Тайлар Бигірек, бигірек, көмірек Қолдарыңыз қайда? Қолдарыңыз Неге көңіз тудырмаз? Енешка, таңыз болға шығыңыз Әй, тоқсат! Оу-оу Әй, үйдің үшін ұшу қылдың қой? Сен келін болып келсен, біз қалай өмір сүреміз бұны үйде? Есің дұрыс па? Көңілді өмір сүреміз. Сенің көңілді өмір сүретінге менің күмәнім жоқ. Бірақ бар ғой, сен қыз сыртынан қараған кезде ес дұрыс емес адам сияқтысың. Ой, менің қандай қыз екенін білмейсіздер ғой. Мен әлем бойынша диджейлер арасында ең бірінші орынға ие болғанмын. Мына жындыға бере салайық деген шығар. Талай клубтарды жандырғанмын. Сен екен ғой базарларды өртеп жүрген. Біле білсеңіздер, DJ Smash, DJ Quetta-лармен араласам. Ой, пірім, ой, как бұттана Ескендір Қасанғалиев, Мейрамбек Беспаев, Жанар Айжановамен араласатындай айттың ғой, ә? Керек десеңіздер, любой іс-шараларыңызға шақырып бере алам. Кетер, бір жынтыдан құтыла алмайтқан кезде не істеймін мен оны? Сен оданда маған мынаны айтшы. Екеу үйлендіктер, әрі қарай не істейсіңдер? Тұра тұршы, жалмаусын. Үйленгеннен кейін балайына Ибицаға барамыз. Ибица дейді ма? Тарпсыз ауруды айтып жатыр. Ауру емес, ол кафе. Қайдағы ауру, қайдағы кафе? Ол демалыс аралы, клуб, дискотека, қыздар, жігіттер, теңіз бар дегендей. Ақтау сияқты болды ғонда. Ақтауда теңіз бар дейді ғой. Ай-ай-ай. Бірден айтып қойын. Түнде клубта болам, күндіз ұйықтаймын. Не сен жарған атсың ба? Жоқ. Үкі. Үкі диджей. Жоқ. Мен диджей Айжанамын. Жоқ. Үкі диджей. Күркінің ғой? Әй, келім болсаң, құйшайды. Нағып отсың? Заказ берсеңіздер. Мама, папа, қас. Алаштың әрлі азаматы Тайлақ бауырымыз шөлдеп қалған екен. Арнайы сол азаматымызға ыстық шай. Әй, сен сонда біз үйге келін болып келсең, өз үйімізде өзіміз тамағымыз сатып аламыз ба? Әй, бізді банкрот қылай деп отырсың ғой сен. Сон айтам. Құрылға заказ жүрмейді енді. Біздің үйге келін болып келсең, құрғылға талай жұмыс істейсің. Сен бұлай істе соданда. Менен таяқ жемей тұрғанда өз аяғымен кете ғой. Жоқ, кете алмаймын. Осы үйге келін болам. Шын айтып отырсың ба? Сөзіңе жауап бересің ба? Иә. Онда өзі балың өзіңе. Жүгірмек, бар, екім теңден алып кел. Жан, а ты меня любишь? Угу. А ты мог бы ради меня переодеться в девушку и сдать НТ? Это что, новое приложение? Оцени, как сильно любит тебя твой парень. Тайнур достался своим приложением.
Жан, сен кегі кезе, вообще мен удурет эти песни түнін ба? Сен вообще мен жақсы көрмейтін сияқтын. Айнура, я тебе 101 розу дарил? Дарил. На Медеу, на Коктубе возил? Возил. Свечами твое имя под окном выкладывал? Выкладывал. Чуть тебе еще надо, блин? Жан, а Серкин парень сделал ей предложение на воздушном шаре в Таиланде, понимаешь? Айнура, а Серкин парень в Самрук Казана работает, ему 41 год. Ты потерпи немного, все будет. Ладно, Жан, давай бежать обарахши. Давай в кино сходим на отряд самоубийц. Ой, я его в интернете уже смотрела. Ну давай перекусим, в ресторан сходим китайский. Ой, туда надо идти, Жан, можно же по интернету заказать. Айнура, тебе главное, чтобы Wi-Fi, да, был? Да. Может, с тобой тоже будем только в WhatsApp общаться, в Skype видеться? Ну, я как бы не против. Ты же сам приезжаешь. Капец. Жан, ты что, обиделся? Я ж пошутила. Ладно, дюрбежа, хабар, кирик, все. Ну, пойдем в бассейн поплаваем. Мне не в чем. У тебя миллион купальников. Жан! Мену балық суреттермен уже инстаграмда тормын, түсінесің ба? Я чё, как бишарашка, бір киіммен екі рет сурет салам ба не? Хорошо, давай для начала просто выйдем, а потом решим, да? Жарайды. Кет. Ста мен қолыма. Кет. Айнура, ты где? Ты сказала, через 5 минут выйду, уже полчаса прошло. В смысле душ принимаешь? Да, здесь, здесь я, Жан. Пошутила. Че, куда поедем? В смысле, куда поедем? Ты че, еще не решил? Несется Багаламбера. Ну, сейчас в нете посмотрим, что ты. Че, без интернета, без бантова, да? Да, да, да? Да, да. Пошли в зоопарк. Мене Багаламбера жануарлар үшін чашымды өріп бояндым ба? Ну ладно, пойдем на матч футбольный. Вот Кайрат с Кайсаром играет. Мене бағанадан бері жануарлар үшін чашымды өріп бояндым ба? О, смотри, концерт Кайрата Нуртаса. Пойдем? Жоқ, мен ол жерде маңырап жылайым, сосын тушым ақ кетет, жоқ бармайым. Ладно. О, 91 выступает. Жоқ, ол жақта мен сестренкаларым болады, яд. Может, на Челинский каньон поедем? Челинский каньон, дай мне уже суретный бар. Жан, ну удиви меня другой геолокацией, запарил. Может, пойдем на выставку пчеловодства Алтайского края? Какая выставка пчеловодства? Хват. Нормально, жигиттер сияқты болсаш, мысалы, Астерияның жигиты, он күнде қыдыртат киноға апарат, күнде удивлять едет, а сен болса... Че там, че там? Тут за углом покемон. Надо поймать его. Ну-ка. Ну-ка, присягнись. Блин, бағана бассейнге бара салу керек. Нағыз қазақстанның әншілеріне керек нәрсе ғой, кәдімгі фонограмма сияқты екен ғой бұл. Иә, айтып отыр ғой, қазір бұны вайн дейді. Барлығы түсіріп звезда болып кетіп отыр. Давай екеуміз бір вайн түсіріп звезда болайық. Е, қой ей, жүрейік енді клоун болып. Е, қазір интернеттің заманы. 100 досың болғанша 100 подписчигің болсын дейді. Ей, вайнсыз адам дейді, ормансыз бұлбұл дейді. Ей, қазір дабысым еш жоқтарға қыздар қарамайды. Ә, ертең құдалар келеді. Е, мына олан қандай снэпчат бар десе, жоқ десең, саусаңның мұрныңа тығып отырасың ба? Е, онда барып езірек түсіріп тастайық, қатын салатын жағдай жоқ. Кеттік онда вайн түсірейік, кет. Ассалаумалейкум. Уағалейкумассалам. Ит жақпайды? Жоқ, ит кіре бер үйге. А, мен итке үйемін ғой. Келсе звондасайшы, брат, а?
Илек чықты ғой. Айтып отырмын ғой, вайн түсірсең ерінбей тояды, қарның тіленбей деп абай айтады. Менде көр күшті вайн бар, ауылда келін болсаң деген. Келін қораға кіреді да, сиырды сауып отқанда ене шықтылады да, ей, бұл сиыр емес қой, бұл қой дейді. Түсірік та. Қой, ұят қой, ескі әзілі қой. Онда бір мықты бір дабысым еш бар, түсірік. Давай, кеттік. Ешікті түспағанда мен айтты. Бұлай қарайым жоқ, бұлай қарайым жоқ. Ешіктің астына қарайым жоқ. Ишшес. Йо-май. Бастан жаман деп те. Өзіңде қызықсың, атынан ісіне кіріп үркітіп шулайсың да сен. Дабысым еш қой. Құрметті достарына сәтсіз видеодан кейін дабысым еш, вайн, ешқандай іштеңе түсірмеймін. Вайн, файн, швайн, тайындарын іштеңе керек емес. Әркім өзінің қолынан келетін тірлікпен айналысу керек қой. Одан кейін бізге жазылыңыздар. Жазылмай ақ қойсын. Не болады жазылыңыз? Бәрінің қолы бос па сол? Интернетке кіріп кеттік ағайын. Шығыңыздар бері қарай. Жұмыс істеңіздер, міне өмір. Көріңіздер мына жақ. Ақша табыңыздар, бала шағаларыңызға қараңыздар, тәрбиесіне қараңыздар солардың. Не отырыс? Түсінбеймін. Молодесі. Жаман айттым ба? Жаман айт. Е, мынау видео білесің бе? Қанша просмотр жинайтын? Ойбай, ол қырып тастаймын адан кейін просмотр көрсін ғой сен. Мә. Зор видео. Молодесі. Жаман айттым бірақ. Алло. Да. Кім бұл? Қандай нағашы? А, я, я, я. Не болды? Кім ұстап тұр? Берші телефонды. Нағашым ғой. Қандай нағаш? Білмеймін. Алло. Кім бұл? О, Абеке. Өтініш жібере салшы. Түсіне мен маған бір 5000 теңге бергенде болып тұрсын. Кейінде сенің бір туысқандарың ұстанып жібере саламын ғой. Рахмет, рахмет. А, қол жүрсін. Мәке, сені жұрттар пайдаланып жүрген сияқты ғой. Кеше? Нағашы, құдалар, жиендер. Бүгінге саған 32 бөлен звондады. Мүмкін емес, сонша туысқандарың болу үшін қытайсы болу керек. Ей, сен мен шежіремін зерттеп жүрмейтін шығарсың. Өзім білемін ғой, мен басым қатып отыр қазір, қойшы. Не болған? Ей, ана жиен үйленем дейді. Соған тамада керек дейді, биші дейді, анау мынау камера пішнай бәрі. Қандай жиен? Қандай жиен? Қандай жиен? Ей, нең бар, әйтеуір жиен да? Міне кейіңіз, не болды? Қайда асық бара жатсың? Мен негіз тойға асық бара тұрем аға. Өзім асаба едім негіз. Қой, асабасың ба? Асабам. Бәрекелді. 24-ні боссың ба? Осы айдың 24-і ма? Жоқ, бос емессің, бір ұзату тойым бар. Бос емессің ба? Онда страховка, аптечка, огнетушитель бар ма? Не бар, не жоқ, көрікті тексеріп барлам. Негіз, 24-ті, 24-ті, жа есіме түсті боссың аға негізі? Боссың ба, бәрекелді. Онда мына, правың? Рахмет. Маған номерің қалдырып кет. Номерімді? Жазып алыңыз. 8-701-344-41-21. Азулы асаба ардақ деген мен болам. Болды, азулы асаба ардақ. Жолғамыз онда. Жақсы аға, сау болыңыз. Иә. Мәке, сізге әнші әкелдім. Әнші не қылам мен? Баян Есентаева емеспін ғой саған? Жоқ, сізге әнші керек деп едім ғой. Соны өлең айтып жатқан жерден алып кеттім. Сағат 11-де қоғамдық жерде өлең айтып отыр екен. Аға, азанға 11-де айта беруге болады ғой. Түн емес қой, ешкімнің кедергісін алған жоқпыз. Е, түнгі 11-ден азанғы 11-дің айырмашылығы жоқ. Құттым ба? Жарайды, жарайды. Өлең айта аласың ба? Айталады, айталады. Айты. Айналайын қарағым оу, қара шашын қосиықтан төгілген. Ол, нарман, нарман, апар, қама. Қама? Не үшін? Ертең тойдың кезінде таппай қаласың, қама апар. Той қашан? Мартта. Сонда не, мартқа дейін жата ма не? Сенің үйіңде жатайын деп жатқан жоқ қой. Апар қама, үш мезгіл тамағын бер. Сосын анау үшінші, төртінші камераларды босатып қой. Не үшін? Ертең әнші, тамада, бишілер келеді. Аға, тамада музыканттар нөмірін берейін ба? Жоқ, бермей ақ қой. Сен не, бұзақсың ба не? Тыныштық па? Тыныштық па деп қызға өтіп кеттің ғой сен. Давай құжаттарын алып кел бер. Қазір 1 минут. Не 1 минут? Қазір тоқтасаңыз. Қазір. Сен сөйлесе бешке, маған да біреу звондап отырайын. Алло.
Аке, қалайсыз? О, қалай жағдай, жақсы ма? Жақсы, жақсы. Нағашыңыз ғой. Қандай нағашы? Мен нағашыңыз. Не болып қалды нағаш? Ой, мына жақта тоқтатып еді ғой, сөйлесесіз. А. Берші трубканы. Қазір. Ой, аға. Не, не? Болма бір минут. Не болды? Сөйлесіңізші. Мен телефонымды жазадым ғой қазір. Сөйлесіңізші енді. Алло. Алло. Ей, сен маған звондап тұрсың ғой, білесің ба? А? Мәке, қалайсыз? Амансыз ба? Талмай қалдың ғой сізді. Мен сен сияқты жиен, нем, нағашы жиендерім жоқ, мен давай құжаттарыңды алып кел бересің. Ой, аға, Мәке, талмай қалдың ба? Ай, танымаймын мен. Ой, Мәке, құжаттарыңды алып жүр ана. Алло. Аха, қалайсың? Ой, сен дайынсың ба? Қалай кім еу? Мен ғой Мейрамхан. Я, я, дайынмын. Мен анау әнші, тамада, биші бәрін қамап тастадым. Қатеш апай қалай? Қалай, қандай? Ой, сен ғабиттің баласы емессің бе не? Ой, аналарды босқа қамап қойдың ба сонда? Осыз бе әке? Ақты өші, кім келеді? Ауылда Мұрат ағам келеді. Мұрат? Не үшін келеді ол? Тегі ауылдан біреу келсе, қазақша сайрап кетесіздер ә? Тексерістегі депутаттар секілді. Прикалываешься, да? Прикалываешься, ну скажи, что прикалываешься. Әне, Мұрат ағам кел. О, Сико! Жақсы, Мұрат ағам, өзіңізші. Әкішті, дәу өз қалсын. О, Мұрат ағам, ассалаумағалейкім. Здарова. Қалайсың, аға, қалайсың. О, аға не, жүрегің өліп кетсің, қайда, дене қайда, дене қайда, баян, мен қадайтын, е? А? Е, аға, е, қандай жүрегің өліп кетті, қыткізім, а? Не обманывай, такого слова нет, КБДН. А где аяқ киім? Аяқ киім? Ой-ой, шеш кеткен жоқ қоса естің алына. Серікбол, сходи за обуви. Мұрат аға, болмайды ғой, қала бұл, қала! Ну, хайда мне. Походи. О, женщина, палачка. Меня все рекбол заберет. Салим Салмай Симба. Здравствуйте. Жарек. Ерден бәр жинап-жинап саларсын, а? Сосын тұрмаңыз мен алында. Ана, не, мұнайдың качалық сұқсап бейтіп. Орка. Ты зачем в дверь так громко стучишь? Звонок же есть. Ой, звонок жоқ менде. Единственный вот қалған ғой. Сосын ана батарея істеу керек қой. Қашан звондайсың сосын? Бірден келдім ғой, бірден. Аға мал. Сен неге қалаға келдің? Ой. Ауылда ішім ісіп кетті. Жатып жатып. Жұмыс істеймін. Жұмыс істеу керек. Сенде диплом, диплом высшее образование жоқ. Ой, диплом былай тұрсын, менде аттестатта жоқ. Менде паспортта тек паспорт. Міне, аяқ киіміңізді алып келдім. Ой, молодец, Егор. Ауылда той болған. Сәкен ағаң 50 жылды сарқыт содан. Ауылды саған жастар. Иә. Мынау тер енді, ауылда тер өткізетін жер жоқ. Қалада 250 теңгедей болады деген. Алыңыз. Нет, нет, спасибо, оставь себе. Оған шоқ, ала беріңіз. Оған шоқ. Ал мынау сарқытты. Сарқытты мен жеймін. Ал мынау атам беріп жіберді. Осы отбасына тағы да бір ат шабатындай ер бала дүниеге келсін деді. Міне, көке. Весело они время проводят в ауле. Марат, спроси его, пожалуйста, когда он в аул обратно. Нұрка! Ау! Сен, сен. Ауылға, қашан кетесің. А? Аға, женше, менің сіздерге қуанышты жаңалығым бар. Он говорит, что у него для нас радостная новость, Ай. Сейчас уезжает. Бір аптадай болам осында. Онда
бүгін менің бөлмеме ұйықтаңызшы. Мен сізге қызықты оқиғалар айтып берем. Болды, Сикош. Он говорит, что... Да не надо переводить, я поняла. Нас кейм ойлайдың? Нас кейм болу керек?